Көшпелі беу, ахау, керім, текті де біле жүр. Бұл даланың еркектерін. Ләббәй, Раббым, ләббәй дейтұғын кешегілердің түбін құртқан мына жат ұғым. Ғұнның етінен білді кім ол жерін. Ал енді Бұл даланың еркектері. Үрген ит қамшы жер, әуелі жатып ішер. Байырға алып ер толқынмен күн кешер. Семсерінің әсері күшті деп айтпас еді білмесе егер. Бұл даланың еркектері. Әскері жаушының итеріп таушыңын, ауырды төмпештеп жүгіңді арқалаушының, құлың болуға даяр жұлмаланып тіленсе де, шегедей мықты ер шекеге оқ тисе де. Бұл даланың ерлері, ерлері. Бұл даланың ерлері, ерлері. Теңіздің тереңіне батсаң, ерді ойла. Тәніңнен көлеңке кетсе, ерді ойла. Үйде тірлік көп деп мұңайма. Нәпақа тауып жүрген еркектерге оңай ма? Далаң өрт жалмап өтсе, ерді ойла. Жесір болып көңіл босаса, ерді ойла. Тау шыңына қарасаң, таңдайсың ма? Бақыт деу қиын жалғыз басты мұндайда. Жер шарын шарлап бас енді ұғасың. Құдірет тауып күш алсаң, ер туарсың. Туған ұлың бұл даланың еркегі болар. Оларға міне әкенің тегі қонар. Бисмилля деп атқа қонар, көкейіңде байғаты. Табиғатында бар қайраты мен айбаты. Қайғаты жоқ қылар ашып етектерін. Байлау қиын Бұл даланың еркектерін. Бұл